Құрметті көрермен, салауатты өмір сүру салтын сақтау қарапайым жаяу жүруден басталады. Тіпті кейбір спорттың түрі адамдарға кері әсерін тигізуі мүмкін, ал жаяу жүрудің ешқандай зияны жоқ. Керісінше, оның адам денсаулығына пайдалы тұстары өте көп. Ең біріншіден жаяу жүру салмағыңызды бір қалыпты ұстауға көмектеседі. Австралиялық ғалымдар 2013 жылы зерттеу жұмысын жүргізген болатын. Олар 822 адамның салмағын өлшеп, әр қатысушының 4 жылдың ішінде 1 килограмм 400 грамм қосқанын анықтады. Ал жұмысқа көлікпен барғандардан жаяу барған адамдардың салмағы 900 граммға кем екені мәлім болған. Келесі бір ғалымдардың зерттеуі қаныңыздағы қант мөлшерін реттейтінін анықтаған. Яғни жаяу жүрудің арқасында қаныңыздағы қант мөлшерін реттеуге болады. Диабет Скейри журналында жарияланған ғалымдардың зерттеуі бойынша тамақтан кейінгі 15 минуттық серуен қандағы қант мөлшерін реттеуге көмектеседі. Америкалық психолог Роберт Тайер 10 минут жаяу жүрсеңіз, 2 сағат көңіл күйіңіз көтеріңкі жүреді дейді. Демек жаяу жүру көңіл күйіңіздің көтеріңкі жүруіне себепші болмақ. Сонымен қатар аптасына 3 рет 40 минуттан жаяу жүрсеңіз, есте сақтау қабілетіңіз 2%-ға жақсарады. Жаяу жүру зат алмасу процесін жақсартып, иммунитетіңізді көтереді. Америкалық онкологиялық орталық күніне 1 сағат жаяу жүрген әйелдердің сүт безі қатерлі ісігіне қарсы күресуге қауқары бар екенін дәлелдеген. Жүрек қан тамырлары жұмысының қалыпқа түсуіне де жаяу жүрудің тигізер пайдасы зор. Жалпы түрлі массаж кабинеттері мен тренажер залдарына барғаннан гөрі жаяу жүру әлдеқайда пайдалы көрінеді. Ал көп қабатты үйде тұратындар үшін баспалдақпен көтеріліп түсудің өзі жаттығу. Жаяу жүрудің адам денсаулығына тигізер оң әсері міне осындай, құрметті көрермен. Сондықтан да сіздерге айтар кеңесіміз, жаяу жүріңіздер, салауатты өмір салтын ұстаңыздар, ауырмаңыздар.